Сауд Арабиясында жаңа корольдің есімі анықталды. Осы елдің мемлекеттік телеарнасы хабарлағандай, қайтыс болған Абдулланың орнына оның інісі Салман отырды. Осыған дейін жаңа монарх 50 жыл бойы Риад провинциясын басқарып, 2012 жылдан бері қорғаныс министрі болды. Естеріңізге сала кетсек, король Абдулла бүгін таңертең 90 жастан асқан шағында дүние салды. Сауд Арабиясы мұнай экспорттауда және дүниежүзілік энергетикалық саясатты анықтауда ықпалды рөлге ие. Соңғы мәліметке жүгінсек, Сауд королі қайтыс болды деген хабардан кейін әлемде қара алтын бағасы бірден 3,1%-ға өсті. Бірақ бұл секіріс ұзаққа бармауы мүмкін, өйткені нарыққа жеткізіліп жатқан мұнай көлемі әлде сұраныстан жоғары деп хабарлайды Bloomberg агенттігі.